Тілің шықсын балапан. Пішінді тап. ПМПК сұрақтарына дайындық. Бұл қызыл дөңгелек. Қызыл түсті дөңгелек. Көк түсті шаршы. Бұл көк түсті шаршы. Бұл үш бұрыш. Сары үш бұрыш. Бұл қызыл сары сопақша. Қызыл сары сопақша. Көк түсті тік төрт бұрыш. Балалар, көк түсті тік төрт бұрыш. Балалар, енді мен сіздерге қазір тапсырмалар беремін. Сіздер соны табу керексіңдер. Балалар, маған қазір осы жерден сары үш бұрышты тауып беріңіздер. Ойланамыз. Өте дұрыс, балалар. Бұл сары түспен боялған үш бұрыш. Қайталаймыз. Үш бұрыш. Сары үш бұрыш. Тамаша, балалар. Келесі сұрақ. Маған осы жерден қызыл дөңгелекті тауып беріңіздер. Қызыл дөңгелек. Өте дұрыс, балалар. Бұл қызыл түспен боялған дөңгелек пішіні. Қайталаймыз. Дөңгелек. Қызыл дөңгелек. Келесі тапсырма, балалар. Балалар, қазір маған осы пішіндердің арасынан сопақша пішінін тауып беріңіздер. Қызыл, сары, сопақша. Бұл қайсысы екен? Ойланамыз. Тамаша! Балалар, бұл қызыл сары түсті сопақша пішіні. Қайталаймыз. Сопақша. Өте дұрыс, балалар. Жарайсыңдар. Тамаша, балалар. Келесі сұрақ. Маған, балалар, осы пішіндердің арасынан көк түспен боялған шаршы пішінін тауып беріңіздер. Шаршы. Көк түспен боялған шаршы. Кәнеке, ойланамыз. Тамаша, балалар. Бұл шаршы. Шаршының түсі көкпен боялған. Қайталаймыз. Бұл шаршы. Шаршы. Тамаша, балалар. Келесі сұрақ. Балалар, осы жерден көк түспен боялған тік төрт бұрыш пішінін тауып беріңіздер. Тік төрт бұрыш қайсысы, балалар? Тамаша! Бұл тік төрт бұрыш. Қайталаймыз. Тік төрт бұрыш. Оның түсі қандай, балалар? Өте дұрыс, көк түсті, иә, балалар? Тамаша. Көк түсті тік төрт бұрыш. Балалар, енді бір-бір қайталап шығайық, иә? Бұл не, балалар? Бұл дөңгелек. Қызыл түсті дөңгелек. Бұл шаршы. Көк түспен боялған шаршы. Көк түспен боялған шаршы. Бұл үш бұрыш. Қайталаймыз. Үш бұрыш. Сары түспен боялған үш бұрыш. Естеріне сақтап қойыңыздар. Бұл сопақша. Қызыл сары түспен боялған сопақша. Сопақша. Өте дұрыс, балалар. Келесі. Бұл тік төрт бұрыш. Қайталаймыз. Тік төрт бұрыш. Көк түспен боялған тік төрт бұрыш. Тамаша, балалар. Жарайсыңдар. Осы видеоны күніне бір-екі реттен міндетті түрде қайталап тұрыңыздар. Құрметті балалар және олардың ата-аналары, біз сіздер үшін Логопедиялық жаттығуларды жасап еңбектенеміз. Және де сізден арнамызға жазылуды сұраймыз. Құрметті ата-аналар, құрметті балалар, міндетті түрде арнамызға жазылып, егер де осы видео сіздерге ұнаса, лайк басып, басқа да достармен бөлісуді сұраймыз. Тілің шықсын, балапан, сау болыңдар.